Тікелей эфирдеміз, қымбатты көрермендер, естеріңізге сала кетейік, бізде арықтаудың тиімді тәсілдерін көрсететін білікті мамандар кеңесіне толы арықтай майдар бар. Жуырда оның кезекті маусымы да аяқталады. Интернет желісіндегі парақшамызға келіп түскен өтініштерден іріктеу жасалып, ережеге сәйкес кейіпкер таңдалған болады. Енді жобаның алғашқы бөлімі аяқталған соң жаңа іріктеуге қатысып, арықтау марафон арқылы сіз де артық салмағыңыздан арыла аласыз. Әрине артық салмақ бар болса. Қатысушымыз Назым барын салып жаттығу жасап жатыр. Кейіпкерімізге салмақ тастау үшін қандай әрекет ең тиімді? Сол арқылы көрерменде біле отырсын. Салмақ тастап, сұлу болу үшін қандай амалға жүгіну керек? Бұл жайлы толығырақ сіз де біліңіз әріптесіміздің сюжетінен. Я қымбатты көрермен, керексіз келіні келмеске кетіруге тырысқан біздің кейіпкеріміз Назымның бүгін жобадағы қорытынды жаттығуы, демек кросс жүгіруі. Я, бұл арықтайым, біз бастаймыз. Назым жаттығу түрлерін қорытындылай келе, бүгін ерекше жаттығу жасамақ. Себебі салмақ тастауда сан алуан тәсілге жүгінген жөн. Сондай-ақ, ағзаға физикалық жаттығудан бөлек ой мен дене еркіндігі қажет. Кросс жүгіру – бұл жүрек қан тамырларын реттеп қана қоймай, ағзадағы қажетсіз заттардың бөлініп шығуына септігін тигізет. Дене мүсінімен денсаулыққа пайдасын тигізіп, мидың да жұмысына оң әсер етеді. Назым, осы жоба аясында ең ұнаған жаттығу дай чөзіңе? Ең ұнаған жаттығу осы тауда қатынады. Күшті шаршағаныңда бірінбей тазауада көзбен, мимен демалып. Демек, фитнес салға қарағанда табиғатта тынықтан күшті. Сізден кейін келетін кейіпкерге қандай кеңес берер едіңіз? Менен кейінгі келетін кейіпкерге ең бастысы мақсат қойып келу керек алдына. Осынша килограмм салмақ тастайым деген, сосын дұрыс тамақтан бірінші қол қалса, қалғандар оңай. Және де диетолог, тренердің айтқандарын тыңдау керек. Ең бастысы, иә. Және де Қазақстан ұлттық телеарнасына үлкен рахметімді айтқым келеді. Оның ішінде Таңшолпан бағдарламасы, арықтайым жобасына, ұйымдастырушыларына, жүргізушілеріне, және де диетолог Майгүл ханымға, және тренер Алматыға көп-көп рахмет айтқым келеді. Енді сіздікі той соңында қоштасу болады ғой. Тура соңға қысап кетті. Енді әлі жоба аяқталған жоқ, рахмет айтып үлгересіз студияда. Десе де сізге сәттілік. Назым бұрын соңды кросс жүгіріп көрмесе де барын салып бағуда. Жоба аяқталуға жақын, жауапкершілік жоғарылады. Жан салмай, еңбек ету керек. Таудағы жүгіру буын мен бұлшықеттің берік болуына септігін тигізет. Ал таза ауа ағзаны бір ширатып алатыны сөзсіз. Ал жоба мақсаты кейіпкерімізді арықтатып қана қоймай, салауатты өмір салтын ұстануына жол сілтеу. Назым, біздің жобамыздағы қорытынды жаттығулардың бірі бүгін кросс жүгіру. Қалай болып жатыр жалпы? Жаттығу керемет өтіп жатыр. Тазауада шаршау сезімі мүлдем жоқ. Сосын өмірімде жасап көрмеген нәрселер жасап жатырмын. Бір жағынан қызықты өтіп жатыр. Таудан түскен кезде оның өзі бір ерлік екен. Қорқыныш сезім болды кішкене. Бірақ ұнады. Артық салмақ тастағаным бірден білініп тұр. Бұрынғыдай тез шаршап қалу деген сияқты жоқ. Бүгін расында кейіпкеріміз үшін еңбегі ерек, берері бөлек ерекше жаттығу күні болды. Шаршағанымыз рас, бірақ босаң суға болмайды. 5 күнде 5 келімен қош айтысу керек. Ал ол оңай шару емес. Кросс – батылдық талап ететін спорт. Бүгін біздің кейіпкеріміз Назым барын салып еңбек етті. Қанша келі салмақ тастады, оны әрине таразы көрсете жатар. Сәттілік тіледік.